Жалғастырамыз. Швеция ауданында коронавирустың екінші толқынына дайындық шаралары күшейтілуде. Бүгінде дәрігерлер қалалық орталық ауруханада қатыршаман аурудан сақтанудың жолдарын қарастырып, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Бүгінгі таңда өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты, дегенмен аудандағы медициналық мекемелерде коронавирустық инфекциямен күрес жұмыстары бекітіліп, екінші толқынға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Дәрігерлердің айтуынша, тұмаудың симптомдары күн суытқан сәтте күшеюі мүмкін. Сол себепті тұрғындарға барынша сақ болуды ескертті. Күннің күрт суықтауы, иммунитеттің төмендеуі және де білесіздер қысқа қарай, күздің соңына қарай адамдардың организмі суық болады, жаңбыр болады, қар болады, иммунитет тұмау күшейеді. Соның салдарынан болуы мүмкін деп, енді оны 100% болады деп те айта алмаймыз. Ауырлау болуы мүмкін деп айтамыз. Бұған дейін ауданда вирустық симптомдары байқалған 70-ке жуық науқас тіркелген. Олар Жетісай қалалық емханасында күндізгі стационарға жатқызылып, барлығы түгел жазылып шыққан. Бізде ковидпен ауырған болған жоқ, но пневмониямен болды. Өзімнің мамам және енем ауырды. Емделіп шықты. Біздер енді барынша сақтық шараларын үйде сақтап, үйден көп шықпай, балаларымызды барлығын тазалық шараларын көп жасап жатырмыз. Қазіргі таңда күндізгі стационарлық бөлімде 160 төсек орын бар. Сондай-ақ арнайы тыныс алу аппараттарымен қоса 2 айлық дәрі-дәрмек қорымен қамтамасыз етілген. Айта кетерлігі, бұған дейін ауруханада COVID-19-ға тапсырылған сынамаларды басқа қалаға жіберіп анықтайтын болса, ендігі кезекте Жетісай қалалық ауруханасына арнайы зертхана ашылған. Тапсырған сынаманың нәтижесін бір күнде дайындап береді, дейді дәрігерлер. Күнде порталмен жатуға жоспарды жататын науқастар 25-30, жүкті әйелдер, күнде 100-110 анализ алып жатырмыз. Жүкті әйелдер себеп алдын алу профилактика шаралары үшін сол үшін тапсырады. Бүгінде аудандағы дәрігерлер карантин талаптарын қатаң сақтай отырып, тұрғындарды қабылдап жатыр. Егер де коронавирус симптомдары байқалған науқас болса, арнайы сүзгі бөлмесінде қарайтын болады. Жетісай ауданынан Айдана Қуанышқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.